Тағы да қайырлы таң. Құрметтілік көрмен тікелей эфирдегі жұмысымыз дәрмен қарай жалғастырамыз. Біздің байланыс телефонымыз 53-94-72, ал WhatsApp желісінде 700-658-85-81 байланыс телефоны. Енді дәр осы WhatsApp-қа келіп түскен мұна бір қатты оқи кеткенді жөн санап отырмын. Соңы 34-51 байланыс телефонымнан да бір тамаша тілек жолдаған екен. Серғали Ағнет, қайырлы таң тілеп басталады. Бағдарламаларыңызды үзбей көремін, еңбектеріңіз жемісті, мәнді табыстарыңыз берекелді болсын дейді. Үлкен рахмет, және сіздерден оқыған поэзияларыңыз ұнайды деп өзінің хатын жолдаған екен. Бірақ енді кімнен екен аты жөн жазбаған екен, сондықтан дей тұрғанмен жалпы сізге үлкен алғыс білдіреміз. Басқа да біздің құрметтілік көрермендеріміз дәл осындай тамаша таңғы уақытта тілек жолдап жатсаңыз, біз бір ерекше көңіл күйге бөленеміз, сондықтан өздеріңізден осындай тілектер күтеміз. Ал біздің қонақжай студиямызға қадірлі қонағымыз келіп жайғасты, сонымен толыққанды әріптесім таныстырып өтсе. Құрметті телекөрермен, дәл қазір студиямызға келіп жайғасқан қонақ есімі Ілияс Әмірзинов, жалпы бесік жасаудың шебері, жалпы дәл осындай бесік жасайтын мамандардың. Иә, кәсіпкер азамат. Ілияс мырза, ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз, жағдайыңыз? Жақсы, көңіл. Енді қазір мынау ауа райы таңғы уақытта өте салқын болып тұр. Ауа райының салқындығы сіздің көңіл күйіңіз әсер етпей ме? Жоқ, әсер етпейді. Иә. Жаңа дәл осы Ілияс мырза біздің студияға келіп жайғасып жатқанда Ағнет мені сұрап жатқан едің ғой. Сен бесікке қанша жасыңа дейін жаттың деп сенен сұрайын деп жатқан едің. Енді мен сол сұрақты дәл қазір пысықтық танытып сенен сұрағым келіп отыр. Бесікті біраз уақыт жатқан сияқтысың сен. Иә, жалпы сұрақты мен саған қоямын деп дайындалып отырсам, міне пысықтығыңа сөз жоқ, өзіме айтып келдің. Жалпы бесікке мен 5 жасыма дейін жатқанмын. 5 жасқа дейін Ілияс мырза. Иә, ол рас, өйткені ата-анамның ерке қызы болғандықтан бұл қалыпты жағдай болатын мен үшін. Бесікте жатып алып, аяғымды тарбаң-тарбаң еткізіп, мені шешіп алыңдар деп сөйлейтін. Тағы да бір жыл жатқанда сен мектепке барып келіп, одан кейін бесікте ұйықтайтын едің. Жақсы, енді бесік жыры, бесік бұл қазақ халқы үшін өте қасиетті ұғым деп түсінуге болатын шығар. Ал енді қазіргі уақытта дәл осыны кәсіппен айналысып жатқан Ілияс мырза, мына жұмысыңызға жеміс тілейміз. Сонымен мынау сіздің дәл қазір біздің студияға келіп жатқан бесігіңіз, біз жатқан бесік деп айтайықшы, бұдан қандай ерекшелігі бар? Дәл осы бесікті алушылар неге басса назар аудару қажет, осы тұрғысында айтып өтсеңіз. Бұл біріншіден бұл жиналмалы бесік болады, жиналады. Мысалға көшіп қонғанға жақсы болады. Мынау көрермендер түсінбей қалмасын, құрметтілі көрермен, толыққанды біз жасап үлгерген жоқпыз. Дәл қазір Ілияс мырза толыққанды мүмкіндігінше жасайды. Жасау барысында толыққанды бізге таныстырып өте берсеңіз болады. Так, бұл жиналмалы бесік ақ қайыңнан жасалады, толықтай ағаштан жасалады. Бұның бір ерекшелігі сумкаға салып алып кете бересіздер да. Сонда ерекшелігі бар басқа бесіктерден қарағанда. Неше уақыттан бері дәл осы бесікті айналысып жатсыздар, және кімдер, қандай ағаш шеберлері жасайды бұны? Бұны біздің өзіміздің цехта ағаш шеберлері жасайды. 2013 жылдан бері жасайды. Сізге көмектессем рұқсат шығар? Иә. Иә? Иә, 2013 жылдан бері жасаймыз осыны. Және де біздің тігін цехіміз де бар өзіміздің. Бұны жинап, чемодан сияқты өзінің сумкасына салып, мынандай сумкасы болады өзінің, соған салып қойса болады. Яғни бұл әскери қызметкерлерге де жақсы, неге де жақсы андай. Көшіп қонған адамға жақсы. Көшіп қонғанға. Әдетте бесікте үстінде болатын еді ғой, шетінде болатын. Неге ұстайтын жері тербететін. Мына бесік ерекше екен, е? Шағын, кішкентай емес па? Жоқ, кішкентай емес, өзі стандарт размері болады өзінің. 100 сантиметр болады. Иә, біздің үйде тұрған бесіктер әлде ауқымды болды ма екен? Басқаша болды ма екен? Мына бесікті былай қояйық, көрермендерімізге түсінікті болу үшін және ыңғайлы болу үшін камераға. Осындай жасаулары болады, үкісі болады. Тамаша, ортаға қарай қояйық. Қандай күшті. Иә, таза бояу. Сен қасында тұрып үйреніп алсаң болады. Иә, жасауды қалай салатынын білмейді екен келесің. Бірінен соң бірін үстіне қояды. Бұлардың матасы ерекше бола ма, әлде барлығында бірдей? Бәрі турецкий хыбыдан болады. Турецкий хыба, иә. Терлеме үшін, етпе үшін. Одан кейін осы мынау не үшін? Ол ортопедиялық жастығы, яғни басы жалпайып қалмау үшін. Көбісі қазір бесікке жатқызбайтын себебі содан да. Басы жалпайып қалады деп ойлайды. Бұл арнайы соған арналған жастық болады. Оны мына жерге қойса болады. Одан бөлек мынандай екі тартпасы болады.
Мынки эки тартпаса, аны осылай койсок болот. Эки жана. Сонун катар мындай кичинтей жайылыктардын баарлыгы бар экен. Я, бул клёнка деп аталат. Мына түбөгү. Мына кылай деп аталат, эмне? Кишмек, кишмек. Кишмек. Я, мынки улга кызга. Муну сен жакшы билетин чыгарсың, себеби 5 жашка чейин жаттың ғой сен. Умутуп да калыппыз. Я, өкүсү. Сонун катар жабуу. Я, бул жабуу. Көрсөтө салайык. Агнет, бесик жырын билетин. А, я, кылай эди. Әлде әлде ақ бөпем, ақ бесікке жат бөпем. Шылама бөпем, шылама. Бөпемді оятып жүресің ғой, әдемілеп әуез дәрмен айтпадың ба? Әуелеткенде де әсем әнді кезген кезде міндетті түрде оның сөзіне мән беру керек шығар. Сөзінің қазір кішкене ұмытын қырақ тұрмын, бірақ білгенімше айтып берейін. Әлде қалай еді, сөзін де ұмытып қалдым ғой сен сұраған кезде. Әлде, әлде, ақ бөпем, ақ бесікке жат бөпем. Жылама бөпем, жылама, жүрек шағып берейін. Байғұт әннің құйрығын сүйекке тағып берейін. Есімде ме, дәл осылай. Иә, мынау бесік жырының әуені өзгерген сияқты. Иә, құрметтелі көрермен, егер сіздер бесік жырын айтып беремін десеңіздер, неге айтпасқа? Біздің байланыс телефонымыз 53-94-72. Дәл осы орайда өздеріңіз хабарласып, әсіресе біздің тұрақты көрермендеріміз үлкен апаларымыз, жас үлкен апалар, бесік жырын бізге айтып берсеңіздер, тіпті жақсы болар еді. Ағнет екеуміз әуенін де, сөзін де дәл қазір еске түсіре алмай жатқан жайымыз бар. Сонымен айтып отырсаңыз, Ілияс мырза, бұл... Айта беріңіз. Бұл не нәрсесі екен? Жаздық торы. Жаздық торы. Жаздық, иә? Жаздық торы. Осыған тегін жүреді. Кіріп кетпес үшін осылай қорғайтын балалар, қателеспесем. Иә. Қазақ бесік солай атала ма? Иә, қазақ бесік деп аталады. Жақсы. Жалпы өздеріңіз зерттеу, зерделеу көрдіңіздер ме? Жалпы бұл бесік енді заманауи деп айтуға болатын шығар, иә? Заманауи деп айтуға. Бірақ енді мынау кішкентай бүлдіршіндерге бір кейбір кездері кер әсерін тигізетін сәттер ондай болмайды ма екен? Мысалы мынау өлшемі, я болмаса басқа жатыны, я болмаса мынау жаялықтар деген сияқты барлығы зерттеу, зерделеу барлығы сондай жұмыста өткен ғой. Иә, оның бәрі тексеріліп өткен. Артығы кемі. Артық кемі жоқ, барлығы стандартқа сай болады. Және де біз оның ішінде тек қана үйлеріміз қазір ішін таза қыбыдан жасайтын болғанбыз. Баланың денесіне жаңағыдай ауа баратындай, иә, ішінде таза мақта түтілген болады және жуылған болады оның бәрі. Сондай нәрселерге мән береміз. Және де осындай жаздық тюльдері тегін беріледі өздеріне, мысалға жаңағы демалу үшін. Өзінің мамасы отыратын көрпешесі беріледі, сол сияқты. Барлығы ішінде кірістірілген дейсіз ғой. Иә, кірістірілген, кез келген жерге жеткізіп беруі де тегін болады. И сумкалары беріледі. Сұраныс қандай? Сұраныс өте жақсы. Өйткені біз бұрынғы бесікті өзіміздің заманауи қылып халыққа ұсынып жатырмыз. Халыққа. Бұның ақ түсі де болады, қоңыр түсі де болады, әртүрлі түстері болады. Мынау бесікке жату, бұл бүлдіршін үшін бала жылы жатады. Иә, тыныш жатады. Дәл осындай тыныш ұйықтай. Тағы бір қандай ерекше немесе қандай бір пайдалы дүниесі бар? Бұл аяқ бесік жасап жүргеннен кейін, бесікті кәсіп қылып жүргеннен кейін білетін шығарсыздар. Иә, оның ең тағы да бір несі, бала тыныш жатады, шошымай ұйықтайды. Өйткені қазір бала қолын босатып қойсаңыз, өзі қолынан өзі шошып ұйықтай алмай қалады да. Вот соның алдын алып, бұл аяқ қолын байлап осылай ұйықтатуға болады. Аяқ қолы түзу болады деп айтып жатады. Аяқ қолы түзу болады. Сонымен қатар жаңа байқағаным, жастықты байқадыңыз ба, байқамаңызды білмеймін. Ортопедті жастық деп жатады. Баланың басы қисаяды деп айтып жатады ғой. Сондықтан қазіргі таңда заманауи аналарымыз көптеп бесікке жатқызбайды. Ал бұл жастықтың бары қуантады екен, ерекше екен. Мынау көтеріп жүрген ыңғайлы деп жатырмыз ғой. Салмағы қанша шығады бұны? Көтеріп көрсе. Мен жиналған кейінде де айтып жатырмын. Сумкаға салса, әрі кетсе 10 килограммға дейін. 8-10 килограммға дейін болады. Тамаша. Қандай ағаш жасайтын шеберлермен жұмыс істейсіз? Әртүрлі ағаштан заказ берсе болады. Мысалға, бұл арша ағашынан жасалған. Алдын ала тапсырыс солай қабылдайсыздар ғой. Негізі дайындары да бар. Иә, заказбен де қабылдаймыз. Негізі дайында болады. Дайында магазинде болады. Соны алса да болады. Немесе өзінің оюымен, ат жаздыруымен заказ берсе де болады. Есімін, иә? Иә, есімін жазуға. Ал баланың бойына қарай индивидуалды дейді ғой, солай олай да жасатуға болады. Олай да болады. Негізі бұл 1 метр болады размері. Оған негізі көбінесе жетпейді да, көбі баланың аяғы көбінесе. Бірақ ерекше жағдайлар болатын жағдайда, онда жасап береміз. Өзіміз
өндүрүшү болгондон кийин өзүбүз жасап бере алабыз. А ул үлкендиги багасына асир этпейби? Асир этпейди, эч кандай да асир этпейди. Тамаша. Сонун кадар комплектте бундан башка тагы кандай дүйнөлөр бар? Тек костюм деле, э? Осы болот жана сумкасы болот. Жана өкө, түбек, шүбек бары өзүнө не керек нерсе бар, сонун барын тегин беребиз да. Тек сиз жайылык кана аласыз дейсиз ғой. Э, жайылык кана аласыз, э. Жаксы. Ильяс мырза, энди биз осы орайда бизге хабарлашкан көрүнмөн бар, дал осы сизге сабалым бар дейт. Сонун мен келе эфирге кошайыкча. Кайырлы таң. Assalamu alaikum nimesi salamatsız ba? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Men qonağımızğa sıraq qoyayın degenim. Ya. Hazır beske jatqızğan durus emes degen ängimeler çıqıp atır. Buğan qalay qarayız? Jetse qılasan esim Nurlan. Rahmet. Bizning turaqta körelgenimiz. Ya. Jasa rahmet Nurlan Mirza. Jatqızğı bolmaydı deydi endi ol yerde qancha adam bolsa soncha pikir bolat. Negizinde bala osı waqtqa deyin beske jatqan. Беске жаткандан кийин казактардан канчама улуу адамдар чыкты. Мындан биздин де казиргі казактарымыз да сонда беске жатуу тийиш деп ойлойм. Өткөн ол биринчиден биздин улуттук немиз, дәстүрүбүз, экинчиден ол уже бирнеше рет далилденген ден соолукка пайдалуу экен. Ол таза жатат, аягы түзүп жатат, тыныш жатат, түндө мисалы жылап нете билмейт. Тербеткенде оңай тербеткенге жақсы, мысалы қол қалып тербеткенден қарағанда беске алып тербететін болса, ол тез ұйықтайтын болады және ыңғайлы болады анасына. Емізгенге де жақсы, мысалы асылып отырып, жаңағыдай отырып емізгенде жақсы. Вот сондай-сондай оның қасиеттері өте көп те. Мен мысалы қолдайым беске жатқанды. Иә, шында да кейін кезде бұл пікір көптеп талқыға түсті. Беске жатқызуға болмайды екен. Шайқала берсе ол миға әсер етеді деген сияқты жансақ пікірлер деп есептеймін. Себебі барлығымыз дәл осы бесіктен шықты, құрметтелі көрмен. Өзіңіз жақсы айтып өттіңіз. Ата-аналарымыздың барлығы кішкентай бүлдіршіндерін бесікке салып өсірген ғой. А соның бірі 5 жасқа дейін жатқан ағын етті міне, соның дәлелі болады. Ал дәл осы орайда мына бір көрермендеріміз жазған екен, бесік жақсы екен, мекен жайы қайда, қалай хабарласуға болады, Инстаграмда парақшаларыңыз бар ма? 98-15 байланыс телефоны, сонымен. Иә, біз Шымкент қаласында Гагарина 28 деген көшеде тұрамыз. Гагаринаның бойында Қазақ бесік деп жазсаңыз, Қазақ бесік .kz десеңіз Инстаграмда шығамыз, өзіміздің официальный. 9 мыңдай подписчик бар. Ондай ешқандай немен жиналмаған өзінің подписчиктеріміз. Сол жерден тапсаңыздар болады. Немесе сайтымыз бар, qazaqbesik.kz деген. Өзіміздің сайтымыз бар, неміз бар. Сол жерден заказ бере берсеңіздер болады. Енді Лесаға сұрап алайық енді осы жолда. Біздің телеарнаның көрермендеріне бір жеке скидка дейді ғой, жеңілдік бола ма? Мысалға, оңтүстік телеарнасының көрермені едім. Сіздерді телеарнадан көріп бардым десе, қандай жеңілдіктер ұсынасыздар? Міндетті түрде 20% скидкасын береміз. 20%. Тамаша. Жақсы. Енді сенің де қателесем кішкентай балпақтай қызың бар, соған да бесік алуыңа болатын шығар. Иә, иә. Жолға шыққан өте ыңғайлы екен. Мен соған қызығып отырмын. Айтпасам, ауыл аймаққа көптеп барамыз, сол кезде автокөліктің артында сол бұрынғы бесігімізді ары тартып, бері тартып, сыйғыза алмай кететін сәттеріміз болмайды емес, болады. Енді қазір мынандай бесіктерде шықты деп мен естідім, Инстаграм желісінен көрдім, электронды нұсқада. Өзі тербеліп тұр. Бұндай өндірмейсіздер ме? Соны Серікбол деген мырза шығаратын еді, 2013 жылы шығарған, соның алғашқы сатушысы болған және соңғы сатушысы мен болған. Енді ол бала шығармай кеткеннен кейін біз оны шығарамадық, сол күйі қалып кетті, 2017 жылы соңғы рет сатылды. Ал сол кезде ол сұраныс бар ма еді? Ол кезде де мықты еді, қазір де мықты. Әлде сұрап келеді? Иә, күніне бір 10 шақты адам міндетті түрде сұрайды. Неге ол өндірмеске қайтты? Өндіретін жігітке біз бірнеше рет шықтық. Осы Серікбол мырза Астанада тұрады, бірақ ол басқа кәсіп түрімен айналысып кеткен болатын. Оның жеке қандай проблемасы болғанын білмедік. Жоқ, енді мүмкін үйреніп алу керек шығар. Өзіміз, иә, өзіміз шығарсақ деген ой болды, бірақ оның патенті бар. Адам жасаған жасайды ғой адам. Патентім бар деп отыр, бірақ басқа түрде шығаруымыз мүмкін. Потому что біз басқа түрінде, иә, өзгертіп басқаша. Өйткені бұл халыққа пайдалы болғаннан кейін біз соны шығаруымыз керек болып тұр. Яғни оның басқаша түрін шығаратын боламыз. Жалпы енді қоя беріңіз. Қазіргі уақытта біз мемлекет тарапынан өзіңіз сияқты кәсіпкерлерге грант, қайтарымсыз несие және басқа да көмектер беріліп жатады. Осылардың қайсысын сіз пайдаландыңыз? Соның негізі бірнеше рет өтініш тастағанмын, бірақ ондай жерде өтпедік. Может, жаңағы ипіміз дейді ғой, ипінің срогы көп па, соған байланысты болу керек. Өйткені жас кәсіпкерлерге береді ғой бұйырды. Бізге 3 жылдан асып кеткен, иә. Бізге 3 жылдан асып сондай болып кеткен мүмкін бермейді.
Sizlerden jasaytın негізгі орталықтарыңыз осы Шымкент қаласында, бірақ Қазақстанның барлық аймақтарына жеткізу жоспарда. Я, кез келген жерге жеткізу тегін болады. Қаланың ауыл болсын, қай жер болсын. Жақсы. Я, Ілияс Мырза, мынау уақыт бөліп келгеніңізге сізге үлкен алғыс білдіреміз. Бұл жаңа айттық қой, бесік, бесік жыры, бұл қазақ халық үшін өте құнды, құнды сөз тіркесі. Міне, біздің көз алдымызда тұрған заманауи бесікті көріп жатырмыз, өте қолайлы екен. Сондықтан ел үшін еткен еңбегіңіз және кәсібіңіз алға дөңгелеуіне біз шын жүректен тілектеспіз. Ал біз тамашалап отқан барлық телекөрермендерімізге өзіңіздің таңғы тілегіңіз болса. Таңғы тілегім, бақытты болыңыздар, бай болыңыздар, ауырмаңыздар. Осы оңтүстік Қазақстанды көре беріңіздер. Тағы да бір сауал. Егер дәл осындай кәсіппен айналысып жүрген азаматсыз ғой, кәсіппен айналысамын дейтіндерге сіз қандай бағыт-бағдар беретін едіңіз? Қазір мынандай нәрсе сақталған, ол бәрімізде де бар. Бір нәрсемен айналысу керек деген ойда жүрет. Бірақ не нәрсемен айналысатын білмейміз және қалай қайтпастар білмейміз. Я болмаса, қандай да бір қорқыныш болады. Осы кәсіпті бастасам, ол жүреді ме, әлде тоқтап қалады ма деген сияқты. Сіз қандай кеңес айтар едіңіз? Егер мүлдем ақшаңыз болмаса, тек қана фотосын түсіріп, Инстаграмда жаңағыдай арнайы инструменттермен, яғни құралдармен жарнамалап, бізге заказ алып берсе болады. Мен өзім ең басында 2013 жылы солай базардан бастаған. Базарда фотоға түсіріп, әлеуметтік жерлерді жарнама жасап, тегін жарнама жасап, осылай алғашқы ақшаларымды тапқам. Сөйтіп жасауға болады. Бірақ мен мынандай ақыл айтатын едім. Егер бірдеңені бастайсыз ба, болашақта ол үлкен бренд болатындай қып, сондай мақсатпен жасау керек деп айтам. Потому что бізде көбісі бастайды да тастап кете береді. Олай болмайды да. Бастайсыз ба, соның түбіне жететіндей, бүкіл нәтижесін алатындай мақсатпен бастау керек деп айтар едім. Кәсіпте ол сәттілік те, онымен қатар сәтсіздік те қатар жүретін белгілі ғой, иә? Дұрыс айтасыз. Оның бәрін де көрдік. Оның қарызға да кірдік, қарыздан шықтық. Сондай жағдайлар өте көп болады. Және де мына әлеуметтік желілердің жарнамасы, жалпы жарнаманы қолданбағанның арқасы деп ойлаймын. Негізі жарнаманы міндетті түрде қолдану керек. Қазір ешкімде қарызыңыз жоқ. Ешқандай қарызым жоқ. Жақсы, тамаша. Құрметті телекөрермен, ендеше біз бағдарламамызды әрмен қарай тамаша бір әуезді әнмен жалғастыратын боламыз. Таңғы тілек айтпады ғой көрерменіміз. Таңғы тілек айтпады. Тілегін айтты ғой. Тілегін айтты ғой. Сонымен біз бағдарламамызды әнмен жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар.